Сәлем достар, біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін мен төркініме бара жатырмын. Егені құда-құдағиларды қонаққа шақырғанбыз үй көрсетуге. Мына жерде қызым екеуміз кетіп бара жатырмын. Сіздерге айтып жатырық. Кетіп бара жатырмыз деп остановкаға келіп отырмыз қызым екеуміз. Қызым ауызы ашылып жан-жаққа қарап, автобусқа мінгеніміз сол еді. Қызым ұйықтап қапты, қарасам. Түсіп, базар жақтан осындай туннелдің астынан өттік. Әпшем келем деген, соны күтіп алайық деп екеуміз базардың ішіне кіріп кеттік, күтіп тұрып. Бірге әпшем келді, бұл үлкен әпшем Жансая деген. Екеуміз қатар босанғанбыз. Қызым екеуміздің арасы бір күн. Сезім мен Назым деген қыз екеуі. Екеуміз остановкада күтіп тұрдық автобустың келгенін. Автобусқа мініп, әпшем екеуміз әңгімелесіп бір сағатта жетіп бардық. Қызым автобусқа бірінші рет мініп тұр. Жан-жаққа қарап, машиналарға қарап. Сонымен түсіп, үй жаққа келіп қалдық. Екеуміз маманың үйін таппай, бірінші рет автобуспен барғанбыз ғой. Келдік, сонымен жерде мандарин сатып тұр екен. Қаншадан деп сұрайсың ғой мандаринді. Мамалардың үйінің есіктерін ауыстырып қойыпты, әдемілеп. Сөйтіп жоғары қарай көтеріліп, үй жағына бардық. Әпшем бірінші кіріп кетті. Әпшем сен келген жоқ деп айтайын мен деп. Әпшем бірінші кіріп кетті. Сосын арт жағынан мен өзім барып кірем дедім де, әпшем кірейін деп жатыр. Мына жерде мен күтіп тұрдым, мына жерде кіріп атқан. Кейін артынан қоңырауды басып кірдім. Үйде шешелеріміз, мамаларымыз бәрі күтіп алды. Жөндеп түсіре алмай қалдым. Қолымда қызым болған екен мына жерде. Олап-шулап, қызым жатырқап, жылап, бармай, атасы мен әжесі мәз болып қуанып, үйге келсек дайындалып жатыр екен. Дастархандардың бәрін дайындап, үйлердің бәріне уборка жасап, бізде мамамыз қатты дайындалады. Атасы мен әжесі, атасының екі немересіне барғаннан қайтқанға дейін қарады ғой. Әжелерде барлығын пісіргендерін көріп жүрмін ғой. Біз келеміз дегенше бәрін пісіріп дайындап қойыпты. Шешем мен анашым екеуі. Сөйтіп бізде қой көмектесейік деп қыздар болып әпшем екеуміз кірісіп кеттік. Сөйтіп дастархан дайындап қойдық. Құдаларға дастархан жайған дастарханымыз. Барлығын анашым өзінің қолымен істеді. Мен де анашым повар болып істейді. Кейін құдалар да келіп қалды әні-міне дегенше. Ой, мына жерде ойна да гүл деп құдаларды күтіп алдық қой. Шашуын шашып, әдемілеп амандасып, құда-құдағиларда қоржындармен келіп, әдемілеп алып келген барлығын. Бәрімен амандасып, кіріңіздер, жеңіздер, ішіңіздер деп барлығын кіргіздік. Мен де амандасып қоям арасында. Барлығы күшті болды. Ашық жарқын. Кейінен бірінші тамаққа балық кіргізгенбіз, оны түсіре алмай қалдым. Кейінен екінші тамаққа не бердік? Қамыр-ауқат бердік. Мына жерде дайындап жатырмыз барлығын. Түсіріп алайын деп арасында жүрмін ғой. Мына жерде еттерді беріп жатырмыз құда-құдағиларға. Мына жерде менің қызым жүр. Жылап, ешкімге бармай, әпшем ұстаған сол еді. Жатырқап жылап шықты ғой. Батасын беріп асқа. Жезделеріміз, әпшелеріміз барлығын шақырып, аумен деп, асыпты алуға кірісіп кетті. Мына жерде мен екі қызым жатыр. Екі егіз қыз. Сезім мен Назым деген қыздарымыз бұл. Екеуіне мен қарадым. Қызым жатырқап, ешкімге бармаған соң мен өзім қарадым бұл қызға. Ой, биледік, аса ойна да гүл деп мына жерде. Көңіл сыйған жерге бәрі сияды деп. Кішкентай бөлігімен болса да бәріміз билеп, мына біздің құдағиымыз, папамыздың жолдас баласы, барлығы ойнап, күліп, билеп. Бұл бізде ағам, бізде бір ұл үйде, әкешім мәз. Осы күнді қанша армандады. Құда-құдағилармен билеп жүруді, енді Алла нәсіп етсе, келесі жылы бесік той болса, Құдай қаласа, құда-құдағилар өздерінің шашуымен келіпті. Әрқайсымызға жеке-жеке сыйлықтар. Әкешіме әдемі жемпірін кигізді. Анашыма турецкий асты-үстімен
спасибо кигізді. Әзілдеп қоямыз, папа азанда жүгіресің деп. Жерде ағама, жеңгеме сыйлықтарын алып келді. Біз үйде 3 қызбыз. 3 қызға, үшеумізге де брендовый сумка алып келіпті құдағи. Әдемі, көп рахмет құдағиымызға. Мына ең соңында берген менікі. Осына жақта аға, әпше, жеңгелеріміз бар, оларды да ұмытпай алып келіпті. Барлығына сый-сияпатын беріп, шашуларын алып келіпті. Таласатынға таластық бәріміз. Андайын-мұндайын бәрін алып, конфеті бар. Таласатын бар, ішінен таңдап алып алғанбыз ғой. Күшті отырыс болды. Бұл жерде барлығы бір-бірімен таласып, тартысып, барлығын алып болдық. Сосын мама да өзін сыйлықтарын берді. Құдағиымызға сумкасын, құдамызға әдемі жемпірін берді. Қазақта қуыс үйден құр шықпа деп келген адамдардың барлығына сый-сияпат беретін болған ғой. Сол сияқты мама да келген қонақтардың барлығына бір сыйлықтарын барлығына беріп табыстады. Әйелдерге двухспальный одеялын барлығын беріп, сый-сияпаттарын беріп, бір-біріне рахмет айтып, бір-бірімен атыс болды, сыйлықпен атыс болды. Шашылсаң жақсылықта шашыл, бір-біріңе дейді ғой. Мына жерде құдамызға шапандарын жауып, құдағиымызға шапанын жауып, кезек-кезек барлығы туыстарымыз өздерінің алып келгендерін, атағандарын беріп, жауып, мәз-мейрам болдық. Ағамыз бен жеңгеміз бақытты болсын.